Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университеті қабырғасында ғылыми конференция өтті. Онда білім ордасының оқытушы профессорлары, магистранттар мен бірқатар студенттерден құралған топ, тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тәуелсіз Қазақстан мемлекетін қалыптастырушысы ұлы тұлға екенін айта отырып, баяндамалар жасады. Қазақстан Республикасы президенттік институттың құрылғанына биыл 30 жыл. Президенттік басқару моделі әлемде озық мемлекет басқарудың кең тараған түрі. Осы 30 жыл ішінде елбасының сарабдал саясаты мен тиімді тәжірибесінің арқасында еліміз қарыштап дамып келеді. Конференцияда тұңғыш президент тәуелсіз мемлекетті орнату жолындағы ерен еңбегін, көшбасшылық дарынын, президенттік институттың қоғамдық саяси өмірдегі орны мен рөлі кеңінен насихатталды. Аса маңызды және өте ықпалды биліктің басқару институты мемлекетіміздің зайырлы, құқықтық дамуы мен бірлігінің нығаюына қамтамасыз етті. Конференцияда білікті ұстаздар президенттің институттың еліміздің ішкі және сыртқы саясатындағы ықпалы мен беделі жайында кеңінен атап өтті.